Мас имам абақтыдан шығып бас мүфтемен алсама. Ишімдік шып алып, машина айдаған үшін 15 тәулікке қамалған Қостанайдың бұрынғы бас имамы Бақытбек Тәжімбет кеше абақтыдан шықты. Енді бұрынғы имам не істеді деген сұраққа журналист Ораз Әлімбеков жауап іздеп көріпті деп жазды Демократ кезет басылымы. Теріскейді тіміскелеп жүрген құпия дерек көздің мәліметіне сенер болсақ, Бақытбек Тәжімбет жүдә қапалды. Ақ пен қараны айырмай жатып өзін имандықтан кетіріп, дін саласынан аластатып жіберген бас мүфти Наурызбай Өтпеновке залы. Ол бас мүфтиді айыптайтын мәлімдеме жасап, мүфтидің оппозициясына айналуы мүмкін екенін айтты дейді дереккөз. Ал мүфтият маңында жүрген құпия дереккөздің айтуынша, мас болып машина айдаған бас имамның заңға томпақ, дінге жат қылығы үшін сол күні бас мүфти жымын білдірмей жауап тастауға тырысудай-ақ тырысыпты. Тіпті ол құқық қорғау органдарының сөзіне сенбей, Бақытбек Тәжімбетовті шырпыр болып қорғаштаған. Мас имамның оқиға орнынан түсірілген видеосын көрсеткен соң ғана бас мүфти Өтпенов өзіне бағынышты Бақытбек Тәжімбетті имандықтан қуу жөнінде арнайы мәлімдеме жасап, тез арада Қостанай облысына жаңа бас имам тағайындауға уәде берді дейді дереккөз. Дегенмен, бас мүфти шырпыр болып мас имамды қорғады дегенге Бақытбек Тәжімбет те, оның жанашыр жамағаты да сенбейді дейді теріскейдегі дереккөз. Оның айтуынша, Бақытбекке бас мүфтидің баяғыдан ақ көңілі толмай, оны бас имам қызметінен алып тастаудың айла шарғысын ойластырып жүрген. Бірақ, Қостанайдың бұрынғы бас имамы ішкі саясатпен өзінің жанашыр жамағатын арқа сүйеп, мүфтияттың ығына жығылмай келген. Сондықтан, бас мүфтидің бас имамды ауыстыру жөніндегі бұйрық шығаруға дәті бармай мысық ұрып жүріпті. Мұны Бақытбек Тәжімбек баяғыдан біледі дейді дереккөз. Енді не болар екен, деп жазады Ораз Әлімбеков Facebook парақшасында.